кітаптарды ана ләззат дегендер бар ғой. Содан кейін сосын біз есерлейміз. Есімім Сәлем оқырман. Сіздермен әдеттегі лидер кітапханашы Мүсілім Ләззат. Бүгінгі тақырып арнайы кітапханадағы букчат. Жаңадан қосылғандар болатын болса, айта кетейін, букчат бізде 2023 жылдың соңына қарай ашылған жоба болатын. Бұл жобаның мақсаты, яғни оқырманға жақын болу. Бізде WhatsApp, Telegram желілерінде заманауи сұранысқа ие кітаптарды жеткізіп отыру. Ендеше қонақтарыма ойсам, жанында отырған кәсіби мамандар Нұрия және Ләззат. Қош келдіңіздер. Бұл кісілер дәл қазіргі сәтте оқырманның ыстық ықыласына ие болып жүрген біздің дикторларымыз. Есімім Ләззат Ақылбайқызы, букчаттың дикторымын. Қазіргі таңда арнайы кітапхананың ерекше оқырмандарына тарихи танымдық кітаптарды оқудамын. Әрине бар, және бұл сұраныс күннен күнге артуда. Есімім Нұрия Исмайылқызы, онлайн кітапхананың дикторымын. Қазіргі таңда республикаға танымал және өңірлік сатирик жазушылардың шығармаларын оқудамын. Осы жерде қызықты факт айта кетейін. Алғашқыда біздің букчатта 5 оқырманымыз орын алған болатын болса, қазіргі таңда нақты, тұрақты түрде 60 оқырманға жетіп отыр. Бұл біздің жетістігіміз. Байланыс жөнінде айта кетейін. Біздің оқырмандарымыз бізбен бірге 24-7 сағат қасымызда. Егер де сіздерде біздің кітапханаға келуге мүмкіндігіңіз болмай қалған жағдайда, онда біз сіздердің үйлеріңізге баруға дайынбыз. Біздің букчат, яғни онлайн кітапханамыз сіздермен бірге. Аудитория ол жастар. Жастар дегенде білесіздер, махаббат, лирика, поэзия, барлығын мен оқырмандарыма ыстық ықыласпен жолдайтын боламын. Менің мақсатым өлкеміздің киелі жерлерін оқырмандарға насихаттау. Оның ішінде қазақтың салт дәстүрін, мәдениетін дәріптеу. Қателесі болмайды енді. Бірақ та біз сол қателікті болдырмау үшін арнайы кітап, таңдаған кітабымызды алып, оны дайындалып, сол кітапқа кейіпкердің сол образына кіріп дайындалып, сонымен оқырмандарға жеткіземіз. Жалпы кітап оқу барысында кәсіби маманның қате жіберуге қақысы жоқ. Кітап сүйер оқырманымыз көбейе берсін. Әрдайым көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Бүгінгі подкаст онлайн кітапхана букчатқа арналды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.